айырлыдан сенеем, аялатан кеуэзінді бөлеем. Көгілдір теле дидардан, қайырлыдан да көреем. Бүгінгі күнде берерін, өзіммен бірге көрермін. Таңғы өкпен әліптен таныстап, нық басып мен де келемін. Шуаққа толы таңдары, семейдің жақсы жандары. Жиналған екен бар арман. Жақсылық сесіп жанардан, қайырлытан дос жарандар. Өзенім ертіс қан келген, қарағайлы жасыл орманым. Сығалық күн көзі ертеден, думаны қуып тұрлаған. Күн көзінен оянған ұттан, білемі саған қайырлытан. Барлас елімен тен қауышқан, туған елім Қазақстан. Шуаққа толы таңдары, семейдің жақсы жандары. Жиналған екен бар арман. Жақсылық сесіп жанардан, қайырлатан дос жарандар. Теледидарға қарындар, теледидарға қарындар, достар қарындар. Ассаламу алейкум, алаш жұрты, қайырлы таң, құрметті семейліктер. Семей телеарнасының тікелей эфирінде қайырлы таң ақпараттық ойын сауық бағдарламасы бүгін күн жұма, жұма мүбәрәк болсын. Әр істеріңіз берекелі, әр күндеріңіз мерекелі болғы. Біз әсе әріптесін сөйгеміз қайырлы таң бағдарламасын бастаймыз. Доброе утро, уважаемые телезрители! Вас приветствуют на телеканале «Семей» утренняя информационно-развлекательная программа в прямом эфире «Доброе утро». Мы с Куанышем с вами проведем эту передачу. Будем с вами 2 часа общаться на тему передачи. В 10 же часов поиграем в телевикторину «Час удачи». Это 3-й час программы, в которой каждый из вас может принять участие. Ну а если вам повезет больше, вы получите приз, предоставленный спонсором викторины. Сегодня на календаре 23 февраля, сегодня пятница. Замечательный день. И всех тех, кто служил в советской армии, мы поздравляем с праздником. Барлықтарыңызды, мерекелеріңізбен құттықтаймыз. Ал енді бүгінгі күнге арналған ауа райы мәліметімен таныс болыңыздар. Қарауылда қар жауады, күндіз минус 1, түнде минус 9 градус. Абыралыда күн құбылмалы, күндіз 8, түнде 18 градус, нөлден төмен. Бесқарағайда аздаған қар жауады, күндіз 7, түнде 13 градус суық. Барадулихада күн құбылмалы, күндіз 4, түнде 13 градус, нөлден төмен. Қалуатауда күн бұлтты, күндіз 3, түнде 10 градус суық. Көкпектіде күн бұлтты, ауа температурасы күндіз 6, түнде 11 градус, нөлден төмен. Үржарда күн құбылмалы, күндіз ауа температурасы 7, түнде 11 градус суық. Ақсуатта күн бұлыңғыр, ауа температурасы күндіз 5, түнде 9 градус, нөлден төмен. Аягөзде күн құбылмалы болады, күндіз 2, түнде 10 градусқа дейін төмендейді. Семейде аздаған қар жауады, күндіз 6 градус, түнде 15 градус суық. Өскеменде күн бұлтты, күндіз 6, түнде 12 градус, нөлден төмен. Курчатовта күн құбылмалы, күндіз минус 10, түнде минус 16 градус. Міне, құрметті көрермендер, бүгінгі арналған ауа райы мәліметімен танысып болдыңыздар. Ал бүгін тарихтың еншісінде қандай атаулы елеулі күндер мен есте қалды, алаштың айтулы күн айдарынан білетін боласыздар. В 1874 год английский майор Уолтер Уинкфилд запатентовал игру, которую назвал «Sphere Strike», ныне известную как «Теннис». В
1879 году родился Казимир Малевич, выдающийся российский советский художник-авангардист польского происхождения, педагог, теоретик искусства, философ, основоположник супрематизма. Год 1893, немецкий инженер и изобретатель Рудольф Дизель получил патент на дизельную установку. 1947 год. Основана Международная организация по стандартизации, в чьи задачи входит содействие развитию стандартизации и смежных видов деятельности в мире с целью обеспечения международного обмена товарами и услугами, а также развития сотрудничества в интеллектуальной, научно-технической и экономической областях. 1953 жылы ақын аудармашы Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Қазақстан жазушылар одағының, кинематографистер одағының мүшесі Бақыт Қайырбеков дүниеге келді. 1956 жылы скрипкашы, Қазақстан халық әртісі профессор Гаухар Мырзабекова дүниеге келді. 2005 жылы Алматыда Қазақстанда және ТМД елдеріндегі жалғыз сыбайлас жемқорлыққа қарсы әрекеттер негіздері атты кітаптың тұсаукесер рәсімі өтті. 2012 жылы Қазақстан Республикасының ұлттық банкі исламдық қаржылық қызмет жөніндегі кеңестің қауымдастырылған мүшесі ретінде қабылданды. Міне, құрметті көрермендер, бүгін тарих беттерінде осындай атаулы елеулі күндермен есте қалған екен. Бүгінгі біздің тақырыбымыз спорт, денсаулық кепілі. Да, ну а сейчас мы предлагаем нашим зрителям посмотреть рубрику «Школа хорошего тона». Арнамыздан алыстамаңыздар, бізбен бірге болыңыздар. Привет всем, кто у экрана телевизора. С вами рубрика «Школа хорошего тона» и я, Диана Тулеу. Как себя вести при знакомстве с родителями парня? Знакомство с родителями парня – важное и неизбежное событие в жизни почти каждой девушки. Как не ударить лицом в грязь и произвести хорошее впечатление? Об этом и пойдет речь. Первое знакомство с родителями парня или тем более жениха – это очень ответственный и даже в какой-то мере судьбоносный момент. И от того, как пройдет встреча, вполне могут зависеть даже отношения между молодыми людьми, не говоря уже о последующем общении с родителями. И как любое важное мероприятие, оно требует подготовки. Подготовка к знакомству с родителями парня. Скорее всего, у большинства девушек в голове сразу возникают мысли о новом наряде, необходимости сделать маникюр и педикюр, а еще забежать подстричься и так далее. Однако существуют вещи намного важнее сногсшибательной внешности. Тем более, что родители – это тертые калачи, и шикарными ресницами их не очаруешь. Тут требуется кое-что иное. Для того, чтобы общение прошло гладко и без напряжения, часть информации девушке стоит знать заранее – имена родителей. Очень важно, ибо нужно будет как-то обращаться к людям, и не стоит полагаться на парня в момент знакомства. Он может и не представить родителей по имени и отчеству, а назвать их просто «папа» и «мама». Поэтому лучше знать, лишним точно не будет. Обратите внимание, что при первой встрече рекомендовано останавливаться на варианте именно имя отчества, а не тетя Маша и дядя Саша. Такой стиль общения подходит для более близкого общения. Если родители захотят, чтобы их так называли, они сами предложат. Род занятий, причем речь идет не только о профессии, но и хобби. Это даст дополнительный ключик к общему языку, темам для общения. Разумеется, нужно поинтересоваться предварительно особенностями этих занятий, хотя бы в общих чертах. Нюансы общения. Очень важно получить информацию о традициях семьи, ее манере встречать гостей, особенностях поведения за столом. Возможно, семья из аристократов и девушки предложат несколько вариантов вилок. Важно не растеряться, или же родные любят поговорить о живописи, поэтах. В этом случае стоит заранее просмотреть хоть поверхностную информацию о них, чтобы не упасть лицом в грязь. Темы табу. Узнайте также о запретных темах, обсуждения которых следует избегать. Это поможет превентивно нейтрализовать возможные недоразумения и неловкие ситуации, хотя бы во время первой встречи, например, религия, прошлое, политика. Лесть, комплименты и критика. Во всем должна быть мера, и комплименты стоит выдавать дозированно, иначе это будет воспринято как откровенная лесть, что редко кому приходится по душе. От критики лучше
лучше вообще отказаться. Если что-то уж принципиально не нравится, хочется об этом сказать, то следует крайне деликатно подбирать слова. Люди так устроены психологически, да и традиции современного общества сложились таким образом, что все ждут и любят подарки. Отсюда вытекает еще один важный этап подготовки к встрече. Что дарить при знакомстве с родителями парня? Отвечать на этот вопрос лучше всего с конца. Делать подарки при первой встрече не обязательно, но стоит. Лишним такой жест не будет. Однако очень важно определиться с тем, что подарить родителям при знакомстве. Актуальными будут тематические подарки. Выбрать их поможет информация о занятиях и увлечениях отца и матери парня. Можно будет определиться хотя бы с тематикой презентов. Правда, может выясниться, что это будет девушке не по карману, но в этом случае не стоит впадать в отчаяние. Общего плана. Стоит следовать распространенным правилам относительно того, как делать подарки при первой встрече малознакомым, а они пока еще не друзья и не родственники людям. Например, вручение матери парня косметических средств в большинстве случаев будет воспринято в качестве намека на возраст и проблемы с внешностью. Это все-таки женщина. К тому же такие вещи, как духи и косметика, очень индивидуальны. Угадать с первого раза получится далеко не у каждого родного человека. Точно так же неуместным будет белье, одежда. Каждая девушка должна быть готова к тому, что при первой встрече вопросы о ней самой, а также о ее семье, так сказать, будут главным блюдом. И это абсолютно нормально, ведь отец и мать должны составить впечатление об избраннице их сына, знать, чем она сама занимается, ее родители, чтобы хотя бы спать спокойно. С вами была Диана Тулил. До новых встреч на телеканале «Семей». Есіміз қалғысымыз білдіреміз. Құрметті көрермендер, бағдарламамыз әрі қарай жалғастырамыз. Бүгінгі біздің тақырыбымыз спорт. Уважаемые телезрители, ну а мы хотим вам представить наших гостей. В студии у нас Биржана Маханов, старший тренер по борьбе дзюдо, заместитель директора спортивной академии и воспитанники Биржана. Иркижан Махмудова, Балган Абдинова, они занимаются самбо. И в студии также у нас Инабат Тахтаган, она занимается дзюдо. И девочки приехали недавно с чемпионатов Казахстана. Иркижан и Балган привезли городу золото с чемпионата Казахстана. Чемпионат прошел в Таразе, да? Ну, а Инабат привезла бронзу с чемпионата Казахстана по дзюдо. Мы вас поздравляем с победами. Как прошел чемпионат? Как далась победа? Жарыс қалай өтті, айтып өтсеңіздер. Өте қиын болған жоқ па, жалпы сол жарылыстың төңірегінде неше баламен, неше қыздармен жалпы күрестіңіздер сол туралы? Мен 44 келі салмақ дәрежесінде бірінші орын алдым. В общем, я сделала 3 схватки. Самая сложная схватка мне далась, это за выход в финал. Я вышла с представительницей Моңғыстауской области. Выиграла я со счетом 3-0, а в финале я выиграла за 11 секунд болевым приемом. Такие маленькие, хрупкие девочки, да, и сразу борьба. Почему борьбу выбрали? Мне посоветовал друг моей мамы, именно тренера Бржан Ага. Мне заинтересовал этот спорт, очень красивый вид спорта, красивые броски. Какой бы захоздар мы сказал, спорт? Бұған кезде бір жеңіл спорт түрін таңдап жатады, немесе өздеріне лайықты бір сәнге бір жаққа барып жатады. Сіздер неге осы спортты күресті таңдадыңыздар? Екеуміз осы спортқа келетін шығар, сондықтан. Бәрекелді. Скажите, соперницы сильные были на чемпионате? Да, конечно. Что помогло в борьбе? Что привело вас к победе? Подготовка каждодневная. Мы в течение нескольких лет готовимся. Сначала у нас проходит чемпионат области. Мы должны выбрать выиграть область. Так, в каждой области, 16 областей. То есть в каждой области выигрывает один человек. Едет на чемпионат Казахстана. Там, конечно, все представительницы сильные.
не бывает слабых на Казахстане. Но выигрывает тот, у кого сильное желание победить, у кого есть воля, кто хорошо тренируется. У вас желание было больше, да? Конечно. Сталь. Ну и тренер, наверное, лучше, да, получается? Потому что действительно собираются сильнейшие со всей республики. В общем, вы подтвердили, да, то мнение, что борцы самые сильные в Казахстане – это из семьи. И даже среди девочек. Да. Биржан, расскажите о своих воспитанниках. Инде, біздің қыздарымыз жаңағы Шығыс Қазақстан облысы бойынша семей қаласының номер бірінші олимпиадалық резервтегі мамандырылған балалар жасөспірімдердің қарамағындағы семей спорт академиясына дайындалады. Қыздарымыз енді жоспарлы түрде өткен жылы жаңағы біздің балғынымыз Қазақстан чемпионатында үшінші орын алса, екеуі үшінші орын алған болатын, биыл міне жоспарлы түрде дайындалып Қазақстан чемпионатына чемпион болды. Енді нақтырақ айтсақ, жаңағы бізде Қазақстан чемпионатын жеңіп алған балалар жолдама алады Азия чемпионатына және әлем чемпионатына. Ол Азия чемпионаты жаңағы Улан-Батырда өтеді, Моңғолияда, мамыр айында, қазан айында Грузияда, Тбилисиде әлем чемпионаты өтеді. Енді біздің дзюдошы қызымызға келетін болсақ, Тоқтаған Инабат өткен жылы өте жақсы дәреже көрсеткен болатын. Енді биыл өте бір жаңағы конкуренция дейміз ғой. Өйткені дзюдо бізде олимпиадалық спорт түрі болғаннан кейін биыл бізде Аргентинада Буэнос Айресте олимпиада ойындары бар жасөспірімдер арасында. Биыл Қазақстан өте тартысты өтті. Инабат міне 2017-те жақсы дәрежелер көрсеткен болатын. Жаңағы Өзбекстанда өткен Азия кубогында екінші орын алған болатын халықаралық турнирде. Биыл енді міне өзінің дәрежесін қайталап жаңағы біздің Қазақстан құрамасына еніп отыр, қола медаль алып. Сол сияқты біздің жаңағы қыздарымыздың апайлары бар, құрбылары бар, жаңағы Сотникова Кристина деген қызымыз бар қазір біздің сол Аргентинадағы олимпиадаға претендент. Апайлары міне 2024-тің олимпиада ойындарына қазір ұпай жинауда. Жаңағы біздің спорт академияның үлкен буындары Бектас қызы Зере, Елмұратова, Назгүл деген қыздарымыз бар. Сол апайларын жолын қуып міне қыздарымыз уақыттарын еш жібермей жаттығуларын жасап міне біздің спорт академияның намысын жақсы қорғауда. Жалпы сіз мысалы қыздардың жеке бапкерсіз, үлкен жарыстарда мысалы Улан Батырда өтетін, Грузияда өтетін жарыстарда сіз бірге барасыз ба, әлде онда Қазақстан құрамасының бапкерлері өздері бар ма? Өте дұрыс айтасыз. Енді Қазақстан құрама командасының бапкерлерімен қоса біз жаңағы облыс жаттықтырушылары бар, жеке бапкерлері бар, біздің жаңағы кіші буын бапкерлеріміз бар қазір өте жақсы жұмыс істеуде. Міне екі қыздың қазір жеке бапкері Сопов Виталий деген тренеріміз бар. Және де біздің жаңағы семей спорт академияның басшысы дейміз, директоры Көшкінік Мерейғал Қойшыбек ағамыз бар. Мерейғал ағамыз, ол кісі жаңағы Қазақстанға еңбек сіңірген жаттықтырушы, өте жаңағы дәрежесі мол, бірнеше әлем чемпион дайындаған ағамыз. Сол жүйелі түрде, біріккен түрде біз жарыстарға дайындалып. Енді былайша айтқанда біздің семей спорт академия әлем чемпионы бар, Азия чемпионы бар, Азия ойындарының чемпионы бар. Енді бір ғана олимпиада чемпионы, олимпиада чемпионы керек, соған жұмыс істеудеміз қазір. Енді жаңағы сұрақ қойғаным, жалпы көптеген мысалы жаңағы олимпиада ғой, спорттың әрбір спортшының биік шыңы олимпиада деп жатамыз. Олимпиадада жалпы қатысқан кезде әрбір спортшының бір жеке бапкерлері қалыс қалып, сол ұлттық құрама жаттықтыратын бапкерлер ғана барып жатады. Кейде бір әттеген ай деген тұстары бар, өйткені жеке бапкер оның өзінің спортшының барлық қырын, қай жағынан мықты екенін, психологиялық жағынан, моральдық қай жағынан әлсіздеу екенін барлығын біледі. Сол кезде енді жеке бапкердің де бір көмегі жетіспей жататынын байқалып жатады, өйткені басқа мемлекеттерді қарап отырсақ жеке бапкермен бірге барып жатады мысалы. А бізде ондайлар бір кемшін тұстары бар сияқты, тек қана ұлттық құраманың бапкері барады, бірақ ол көп бір шәкірттің жақсы мінезін білмеуі мүмкін, оған бір жол, жүрегіне бір жол таба алуы мүмкін сәттер кездесіп жатады. Осындай жағдай бір кемшін тұрған жоқ па бізде, қалай ойлайсыз? Енді біздің мектепте ондай қиыншылық
туған емес. Шынды керек оны біздің басшыларымыз, жәнегі біздің жоғарғы дәрежеге шыққан балаларға, әлем чемпионатына, Азия чемпионатына біздің басшымыз, жәнегі мерияғамыз міндет түрде бірге жүйерге тұрсады. Өйткені тұрсы айтасы, жәнегі ұлттық құрамадағы бапкерлер ол біздің спортшылардың жекедей жәнегі мінез құлқын қалай жәнегі олар жаттығады, қалай салмақтарын сүреттейді, спортшылардың өзінің жәнегі жеке-жеке проблемалары бар ғой. Оны жәнегі дұрыс айтасы жеке бапкерлер білеміз. Міндетті түрде енді біз баруға тырысамыз спортшыларымыз өмірге. А набор детей проходит круглогодично или же только в определенное время? Енді осы 2016 жылы жәнегі облыс әкімі Даниил Кенжетай оның басшылығымен осы Семей спорт академиясы ашылған. Төрт күрестің түрі бойынша жәнегі самбо, дзюдо, грек-рим, еркін күрес. Бізде ол конкурстық түрде қабылдаймыз. Жаз айында міндетті түрде жәнегі осы біздің жаңа айттым ғой, Семей қаласы нөмір бірінші спорт мектебінің бізде филиалдарымыз бар. Аудан аудандарда, Ұржар ауданында бар, Абай ауданында бар, Саржал ауылында. Сол жаттықтырушылармен біз тығыз жұмыс істеудеміз. Және де осы Шығыс Қазақстан облысының райондары өте жақсы жұмыс істеуде. Жаңағы Абай ауданы өте жақсы жұмыс істеуде. Біздің жаңағы спорт академиямызға спортшыларды дайындап беріп отыр. Ұржар ауданы өте жақсы жаңағы жұмыс істеуде. Одан Тарбағатай ауданы, Аягөз ауданы, осы аудандардың барлығымен жұмыс істеп, біз жаз айында конкурс өткізіп, жаңағы жалпы дене дайындығы бойынша да, техникалық дене дайындығы бойынша да спортшыларды осы академиямызға қабылдап аламыз. Міне біздің алғашқы түлектеріміз жаңағы екі баламыз, сол жаңағы балалар арасында олимпиадаға претендентте отырмыз ғой енді. Ол жаңағы 66 килограммда Жұмагелдин Әнуар деген баламыз, 63 килограммда Сотникова Кристина. Емін самбышы қыздарымыз, инабатымыз міне қазір енді 3-ші орын алды деп тоқтамайды, ол ұлттық құрамаға кірді. Енді әрі қарай да шетелдегі жарыстарға қарап, Азия чемпионаты бар биыл мамыр айында тоже. Соларға дайындаламыз. Инабат, почему дзюдо? Атам, басында атам қатысатын, дзюдоға тренер болып келді. Сосын ағамды алып келді, кейін менде ойланатын бұрын, қандай спорт деп. Сосын менде келдім, көрдім басында, әкем алып келді, сосын көрдім, ұнады, сосын қатыстым қазір. Үш жыл болды қатысып жүргеніме. Для вас сейчас спорт – это как дополнительное занятие и увлечение? Или же вы хотите связать свою жизнь со спортом? Өміріңізді спортпен жалғастырыңыз келе ме? Я спортпен жалғастырғым келеді. Может быть, поставили себе цель, там какой-то чемпионат и все, и на этом остановиться? Жоқ, олимпийский чемпион жеттім келеді. Бәрекелді, сіз арманыңызға жетуге біз тілектеспіз. Спасибо вам большое за участие. Какие пожелания будут зрителям? Қандай тілектеріңіз бар, қыздар? Что пожелаете нашим телезрителям? Жолдастарыңа, достарыңа, құрбыларыңа қандай тілектер айтасыз, арнайсыз? Бар жақсылықты тілейміз, спортпен шұғылданыңыздар, денсаулықтарыңыз мықты болсын. Балғым? Осы спортпен айналысыңыздар бәрін. Нені ауасыз? Спортпен айналысыңыздар. Жалпы спортшылар көп сөйлемейді халық сылайға. Іспен дәлелдеуге тырысады. Біржан, какие пожелания будут семейчанам? Енді Семей қаласының жұртшылығына бүгін 23-ші ақпан күні дейміз ғой. Жаңағы Совет одағы кезіндегі отан қорғаушылар күні дейміз. Барлық жаңағы Совет одағы кезіндегі отан қорғаған ағаларымызды, аталарымызды осы мерекелермен құттықтаймыз. Семей спорт академиясының атынан, Семей спорт академиясының басшылығының атынан. Енді біздің Семей спорт академиямыз әрдайым есігі ашық. Оның ішінде тек қана күрес емес, бізде барлық жағынан жаңағы халыққа қызмет етеміз. Жүзу бассейні бар, күрес залдары бар, ойын залдары бар. Енді облыстық спорт басқармасына және облыс әкіміне мыңда бір алғыс айтамыз, осындай Семей спорт академиясын ашып беріп. Балаларымыз ешқандай жаңағындай проблемасыз қазір жаттығуда. Балаларымыз күніне 6 уақыт тамағын ішеді. Форма жаңағы арнайы жабдықталған формалармен тек қана жұмыс істеу керек. Енді айттық қой бағана, біздің Семей спорт академияның алдыға қойған мақсаты ол
жаңағы олимпиада медальді бірлік бар жерде тірлік бар дейді барлық біздің семейліктерді береке бірлікке шақырып осындай алға қойған мақсатымызға жетсек деген рахмет успешной работы новых побед ну и талантливых воспитанников академии уважаемые телезрители сейчас мы с вами прервемся на несколько минут и посмотрим рубрику хайпет арнамыздан алыстамаңыздар бізбен бірге болыңыздар құрметті көрермендер Вас приветствуют новости хай-тек. Рубрика для тех, кто все еще делает влажную уборку на своем рабочем столе. Шведский стартап Willys работает над автономной торговой точкой под названием MobiMart, которая может передвигаться по улицам города. MobiMart – это мобильный магазин на колесах. По размеру он как небольшой автобус. В конечном итоге он сможет перемещаться по городским улицам с помощью искусственного интеллекта и компьютерного зрения. Но пока MobiMart управляют люди. Необычный магазин перевозит все самое простое – свежую еду, кроссовки и журналы. Остальное можно будет заказать. В нем нет очередей, касс и наличных. Вы просто сканируете то, что хотите купить, и приложение MobiMart автоматически проводит платеж. По словам шведов, магазин сможет сам заезжать на склад для пополнения запасов. Также они намекнули, что клиенты смогут вызвать мобильную торговую точку. Главное, чтобы народные умельцы не стали использовать эти мобильные магазины в качестве общественного транспорта или бесплатного такси. Исследователи из Калифорнийского университета в Санта-Барбаре Ясмин Мастофи и Читра Каранам создали систему, которая в буквальном смысле позволяет видеть сквозь стены. Она состоит из двух дронов и массивной Wi-Fi антенны. Система двухсторонняя. Один дрон направляет радиосигналы сквозь структуру, а второй беспилотник принимает их. Оба летательных аппарата одновременно летают вокруг структуры и замеряют разницу в интенсивности волн в различных точках. С помощью этой информации исследователи создают трехмерную модель закрытого здания. У проекта большой потенциал в сфере картографирования помещений. Система может быть полезна, когда нужно узнать положение внутри комнаты или здания, не открывая дверь. Исследователи также рассматривают возможность применения разработки в археологии. Хорошо, что Герр Шрёдингер со своим котом в коробке уже не услышит об этом изобретении. А то можно было бы серьезно опасаться за состоятельность квантовой механики как науки. Американская компания Lowe's, которая владеет сетью магазинов по продаже товаров для улучшения жилища, обеспечила работников простыми экзоскелетами для облегчения работы. Компания совместно с Политехническим университетом Виргинии разработала технологию, благодаря которой становится проще поднимать и передвигать тяжелые объекты. Стержни из углеродного волокна немоторизированных экзоскелетов выступают в качестве искусственных сухожилий, сгибаются, когда носитель приседает, и разгибаются, когда он встает. Lowe's выдала 4 костюма сотрудникам магазина в Кристиансбурге. По словам компании, ранние отзывы исключительно положительные. Подобные экзоскелеты очень бы пригодились нашим женщинам и на рынок сходить, и перестановку дома сделать. КПД бы резко возрос. С вами были новости хай-тек. До следующей умной пятницы. Мен құрметті көрермендер, жалпы техника әлемдегі соңғы жаңалықтармен қайтып айдарын таңыз болдыңыздар. Бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Студиямызға тағы да ел намысын, қала намысын абырой мен қорғап жүрген спортшыларымыз біздің студиямызда қонақта. У нас в студии Биржан Иммаханов, старший тренер по борьбе с самбо и воспитанники Академии спорта Махамбет Сагатбеков занимается дзюдо, Нурсултан Базарбаев и Ярасыл Мамырбеков занимаются греко-римской борьбой. Являются также чемпионами Казахстана и международных соревнований. Доброе утро. Хайрлтан, хорошо келдиңиз. Ну, я думаю, Бижан подробно о каждом расскажет, спортсмене и о их достижениях. Мене, құрметті көрермендер, бүгінгі жаңағы біздің семей спорт академиясының ұлдары отыр, біздің батырларымыз. Сағатбек Махамбет деген ұлымыз дзюдо күресінен 2017-те өте жақсы өнер көрсетті. Халықаралық жаңағы турнирдің жеңімпазы биылғы Қазақстан чемпионатында қола жүлдегер атанды.
одан кейінгі Нұрсұлтан деген ұлымыз қазір біздің осы атап өткен олимпиада ойындарына претендент, бірінші претендентіміз. Өткен жылы Афинада өткен әлем чемпионатының күміс жүлдегері, биылғы Қазақстан чемпионатының жеңімпазы. Одан кейінгі ұлымыз Ерасыл деген ұлымыз өткен жылы өткен әлем чемпионатының қола жүлдегері, биыл Қазақстан чемпионатының күміс жүлдегері. Біздің Семей спорт академияның спортшыларының түлектері. В общем, для семейских спортсменов год начался успешно, да? Өте дұрыс. Так и намерены продолжать его и завершить, да? Какие планы теперь? Өздерің жоспарларыңды айтсаңдар. Қандай жоспар бар? Сіздерден бар, сізден басыса. Жоспар сол, қазір Қазақстан чемпионатын орын алғаннан кейін шетелге жарыстарға шығамыз. Ұпай жинаймыз. Халықаралық жарыстарда онда көптеген ұпайлар бар, әртүрлі. Өзіне Азияға байланысты, Азияда, Еуропа клубтарында соған ачко жинап, олимпиадаға қол созамыз әрі. Әлбет абы? Біз сборғаларға шығып, алдымыздағы жоспарымыз. Шет жаққа жарыстарға шығып, орын алып, старшы тренерлердің көздеріне түсіп, чемпионат Азиядан майдағы соған дайындық. Дайындық үстінде сіз. Сіздер сіздің қандай дайындық? Биылғы Азия чемпионатын алтын медалін алу, олаймен олимпиада чемпионы болу, биылғы мақсатым және әлем чемпионы болу. Бәрекелді. Жігіттер, неғып осы спорт түрін таңдадыңыздар, күресте? Неше жасынан бастап қатысып көлесіздер? Мен 6 жастан бері 5 жыл болды. 5 жыл қатыстым, ал келген сол әкем осы спорт таңдады. Сол өзінің бағысына кім мықты екенін көрсет. Өйткені ата бабамыз сол күреске жақын болған. Сіз? Мен жас кезімнен бастап қабылдың назамет етім күреске. Қай жақта дайындалдың? 7 жыл болды. Өзімнің жағымда. Қай жақты? Ақшөлі. Ақшөлі. Бірінші тренерім Байбатжан Кентай деген кісі болды. Сол кісіден Кардик Досжан деген кісі шыққан ең бірінші. Президент олимпийский ойындарға қатысып. Содан кейін соларға қарап кішкене күреске содан кейін келдім. Сіз? Мен 4-ші класстан бастадым. Аягөз қаласында өзім Жақсылық Үшкемпіров, Шамиль Серіков сақылды болдым. Сол кісілерге еліктеп. Бәрекелді. Вообще спорт в Казахстане и в нашем городе развивается по всем видам спорта, да? По всем направлениям. Но вы выбрали борьбу. Почему? Почему не бокс, например? Почему не зимние виды спорта? Күрес деген қанымызда бар ғой, соған жақын болып, бокс деген біздің ауылда болмады, содан күреске бардым. Жалпы бір жаңаға және жастар, осы жігіттерді, қыздарды дайындау енді үлкен күшігер қажет етін жақсы білеміз ғой. Сіздер тек қана күрестің мәнерін үйретпей, көбінесе жастармен ақыл кеңес беріп, жалпы батырларымыз, қаншама батырларымыз, солардың өмір баянынан сыр шертіп, жігіттерге рух беру үшін айтып отырасыздар ма? Өте жақсы сұрақ. Енді міндетті түрде ол біздің Семей спорт академиясының балалары, жаңағы бізде тәрбие жөнінде мамандарымыз бар, жаңағы директордың көмекшісі дейміз, тәрбие жөнінде оқу ісі жөніндегі жаңағы көмекшілері бар. Ол кісілер міндетті түрде жаңағы тәрбие сағаттарын жүргізіп, бізде әртүрлі ойындар тек қана жаттығу емес, жаңағы басқа да іс-шаралар өткізіледі, конкурстар өткізіледі, әртүрлі тақырыптағы жаңағы тарих бойынша да. Одан кейін енді біздің қазақ енді ырымшыл халық дейміз ғой. Балаларымыз жарысқа шығатын кезде міндетті түрде жаңағы біздің Семей спорт академиясының директоры және Көшкінов Мерейхан ағамызға кіріп, қазақи жаңағы дәстүрмен бата аламыз. Ол ағамыз біздің өте жаңағы тарихты, батырларды осы жігерлеріне жігер қосылсын деп, балаларды рухтандырып, батасын беріп, жарысқа шығарып салады. Міндетті түрде ол жаңағы біздің жаңағы қалыптасқан дәстүр дейсіз ғой. Дәстүр. Қалай ағалары күресті, Жақсылық ағамыз қалай күресті, жаңағы Шәміл Серік ағамыз қалай күресті, Махамбеттердің алдындағы дзюдодағы ағалар қалай күрескен, Дәулет ағамыздың жаңағы өмірбаянын қалай Дәулет ағамыз қиындықтардан шыққан соның бәрін айтып, барлық балаларымызға жаңағындай мотивация беріп отырамыз міндетті түрде. Әр азаматтың өз қолында ғой жалпы, жеңіліс те, жеңіліс те ғой. Академия спорта, что она в целом предоставляет спортсменам, воспитанникам?
Енді Семей спорт академиясы ол көптеген жылдан бері армандаған біздің арманымыз. Біз спортшы болған кезде жаңағы бізбен жасты балалар Алматыдағы жаңағы спорт интернатына кететін дарынды балаларға болған, Астанаға кететін, Қарағандыға кететін. Қазір мені тағы айтамын, Даниял Кенжетайұлына мың да бір алғыс. Біздің жаңағы Семей қаласының нөмір бірінші олимпиадалық резервтегі спорт мектебін көріп, мына жерді неге жаңағы дарынды балаларға арналған спорт интернат ашып басқа деп 200 орындық спорт интернат ашылды. Енді жалпы мақсат сол осындай дарынды балаларды ары қарай үлкен спортқа тәрбиелеу. Сол Даниял Кенжетайұлының көмегімен бізде шетелдің мамандарда жұмыс істеуде, және дзюдо бөлімінде Моңғолиядан келген жаттықтырушымыз бар, еркін күрес бөлімінде жаңағы Әзербайжаннан келген жаттықтырушымыз бар, Дагестаннан келген. Дзюдо бөлімінде жаңағы Буби Батыр Кешікбайыр деген жаттықтырушымыз жұмыс істеуде. Осындай мақсатпен жаңағы Семей өңірінен олимпиада медалін алсақ деген мақсатпен ғой. Жалпы жастарға деген дарынды жастарға деген талпыныс дейміз. Балаларымыз өте жақсы жаттығуда, күніне екі мезгіл жаттығады. Жаңағы мектептерінде арнайы спец класстар ашылған. Орыс класты 9-шы орта мектепте оқиды. Қазақ класстары бізде 8-ші орта мектепте оқиды. Білімдер де өте жақсы, мұғалімдер жаңағы орта мектеп білім беретін. Біздің спортшыларды әрдайым мақтап, өте жаңағындай талпынысты, ізденістегі балалар деп. А с какого возраста могут заниматься уже борьбой девочки и мальчики? Бізде енді Семей спорт академиясында 7-ші сыныптан қабылданады. Жаңағы конкурстық түрде 7-ші сыныпта. Енді 9-ші сыныпқа келген балаларымыз бізде міндетті түрде ол спорт шеберіне үміткер спортшылар болу керек. Талаптарымыз бар. Разряды бар, жаңағындай уже жаңағы жарыстарда орын алып жүрген спортшылар. Енді өзінің аты айтып тұр, дарынды балаларға арналған Семей спорт академиясы деп. Жетістікке жеткен балаларды қабылдап, ары қарай шыңдау ғой. Ары қарай шыңдау керек. Әлихан атамыз айтады, ұлтқа қызмет білімнен емес, мінезден дейді. Қаншалықты мінез қажет әсіресе спортшыларға? Мінез енді жаңағы үлкен-үлкен батырларымыз айтып жатады ғой. Мінез ол өте бірінші орында тұрған. Жаңағы эмоционалдық тұрда өзін өзін ұстай білу, шетелге шыққан кезде жаңағындай қазақ елінің атына жаңағындай жақсы бір сөз келтіру деген сияқты, мінезді болыңдар, артық жаңағындай қимыл болмау керек. Өйткені бір қазақтың баласымен бүкіл қазаққа жаңағындай сын айтылады деген тәрбие береміз. Біржан аға, бүгінгі таңда жалпы көптеген нәрселер айтылды, жалпы жігіттеріміз сақталып бара жатыр, жалпы бұрынғы ата бабаларымыз сияқты емес деген сияқты жайттарды айтылып жатады кейде. Енді мынандай нәрсе ғой жалпы, және мінез дегеннен шығады. Мысалы ата бабаларымыз мысалы бір балаларын оқуға берген кезде, спортқа берген кезде сүйегі менікі, еті сенікі деп беретін. Мысалы солай ер азаматты жалпы отан қорғау, ел қорғауға тәрбиелейтін. Мысалы бүгінгі таңда жалпы жастарды сіздер қаншалықты жалпы отан қорғауға, ел намысын қорғауға тәрбиелеп жатсыздар? Енді жастарымыз біздің жаңа айтып өттім, тек қана спорт емес, ол жаңағы алғашқы әскери дайындық ретінде де біз оларға сендер болашақ отан қорғаушысыңдар, қалай сапта тұру керек, жәнегінде өмірлік керек тәжірибелерді де үйретеміз спортшыларымызға. Дисциплина дейміз ғой қазір. Тәртіп. Тәртіп. Бізде спорт академияда өте қатаң тәртіп. Таңертең жаңағы 6:30-да тұру, таңғы астарын ішу, жаңағы 7:30-да таңғы жаттығуы, одан кейін сабаққа баруы, кешкі жаттығу сағат 5:00-де, жаңағындай оның ортасында түскі астары бар, кешкі астары бар, қосымша жаңағындай берілетін астары бар. Оның бәрі бізде балалар өздері біледі, қатаң түрде тәртіп. Тәртіпке баған құл болмас дейді бауыр жатамыз. Тәртіп болған жерде әрдайым жеңіс болады дейді. Өте дұрыс айтасыз, және бауыр жаңа атамыздың сөзін. Спортшыларымыз әбден біздің үйренген, өте жаңағындай жақсылығымыз айтады ғой. Сол сөзін біздің спортшыларымызға әрдайым айтамыз. Мен өзім жаңағындай қамшы шалдырмайтын жүйрік ат сияқты болатынмын дейді. Жаттығуда да,
тәртіпте де. Жақсылық, сен неге бұлай істедің, неге бұлай істемедің деген ешқандай жаттықтырушына сөз айтса бар екен. Сол сөзді балаларға үнемі айтып отырамыз. Балаларымыз Аллаға шүкір, өте тәртіпті. Ребят, ну, наверное, побеждая только на международных соревнованиях, ты понимаешь, насколько ты патриотичен, да? Когда звучит гимн, когда поднимается флаг, когда ты доказываешь в очередной раз, что ты сильнейший представитель своей страны, да? Кому первому звоните, когда побеждаете? Анаста звонит червонче. Анаста хабарласып, өзінің қуанышымен бөлісет. Сон екінші орында тренеріне звонит бірінші. Әкеге ешкіміз звонит. Әкеге анамызға не сүйді. Әкешенізге беріп звондаймыз. Тренерге. Родители, в общем, первые узнают о вашей победе. Молодцы. Правильно, так и надо. Какие пожелания будут нашим телезрителям? Когда телектерыңыз бар, жігіттер? Осы қазақ еліне дзюдо күресімен, грек-рим, еркін күреспен айналысуға кеңес беремін. Өте жақсы күрес, жасты балаларға тәртіпке деген немесе өзінің денсаулығы мықты болады. Тәртіп жақсы болады, бәрілің дүйегі болады спорт арқылы, білімді де. Рахмет. Ең бірінші денсаулық дейді ой, спорт қағасқан адамдарын денсаулықтары өте мақта, тәртіпке жаңа айты өткенде, бәріне өмірге деген немен жақсы болады. Спасибо, Нұрсұлтан. Сіздің қандай тілегіңіз бар? Бүкіл балаларды спортқа шақыру, және тәртіпке шақыру. Спорт денсаулық кепілі дейді ғой. Бәрекелді. Енді қарап отырсақ, үшеуі батыр, Махамбет атамыз, Нұрсұлтан атамыз, бүгін елбасы, Ерасыл, Қабанбай. Даңқты бабалардың жолын берсін, әрқашанда көктің желбіретіп, жеңісті күндерде бірге жолығайық. Ассаламу алейкум алашырты, қайырлы таң құрметті семейліктер, Семей телеарнасының тікелей эфирде қайырлы таң ақпараттық ойын сауық бағдарламасы. Біз әсі әріптесіміз екеуміз қайырлы таң бағдарламасын әрі қарай жалғастырамыз. Бүгін жұма, жұма күндеріңіз мүбәрәк болсын. Әр істеріңіз берекелі, әр күндеріңіз мерекеге толы болғай. Доброе утро, уважаемые телезрители. Мы с Конышем приветствуем тех, кто только что к нам присоединился. Смотрите вы на телеканале Семей утреннюю информационно-развлекательную программу «Доброе утро». И сегодня на календаре 23 февраля мы поздравляем всех тех, кто служил в Советской Армии с праздником. Ну а сейчас расскажем о погоде на сегодняшний день. Прогноз погоды на 23 февраля. В Карауле снег, днем минус 1, ночью 9 градусов ниже нуля. В Абралы переменная облачность, минус 8, ночью минус 18. Бескарагай небольшой снег, днем температура воздуха минус 7, ночью минус 13. Бородулихи переменная облачность, минус 4, ночью минус 13. В Колбатау облачно, днем синоптики прогнозируют минус 3, ночью минус 10. Кокпекте облачно, днем 6, ночью 11 градусов со знаком минус. В Урджаре переменная облачность, днем минус 7, ночью минус 11. В Ахсуате пасмурно, днем 5, ночью 9 градусов ниже нуля. В Аягузе переменная облачность, днем 2, ночью минус 10. В Семее небольшой снег, днем температура воздуха минус 6, ночью минус 15. В Усть-Каменогорске облачно, днем минус 6, ночью 12 градусов ниже нуля. В Курчатове переменная облачность, днем синоптики обещают минус 10, ночью минус 16. Мені құрметті көрмендер, бүгін күнгі арналған аварай мәліметімен танысып болдыңыздар. Ал бүгін тарихтың еншісінде қандай аталы елеулі күндермен есте қалды, Алаштың айтулы күн айдарына білетін боласыздар. В 1874 год английский майор Уолтер Уинфилд запатентовал игру, которую назвал «Sphere Strike», ныне известную как «Теннис».
В 1879 году родился Казимир Малевич, выдающийся российский советский художник-авангардист польского происхождения, педагог, теоретик искусства, философ. Год 1893 немецкий инженер и изобретатель Рудольф Дизель получил патент на дизельную установку. 1947 год. Основана международная организация по стандартизации, в чьих задачи входит содействие развитию стандартизации и смежных видов деятельности в мире с целью обеспечения международного обмена товарами и услугами, а также развития сотрудничества в интеллектуальной, научно-технической и экономической областях. 1953 жылы ақын аудармашы Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Қазақстан жазушылар одағының кинематографистер одағының мүшесі Бақыт Қайырбеков дүниеге келді. 1956 жылы скрипкаш Қазақстанның халық артисі профессор Қазақстан жастар сыйлығының лауреаты Гауһар Мырзабекова дүниеге келді. 2005 жылы Алматыда Қазақстанда және ТМД елдеріндегі жалғыз сыбайлас жемқорлыққа қарсы әрекеттердің негіздері атты кітаптың тұсаукесері рәсімі өтті. 2012 жылы Қазақстан Республикасының ұлттық банкі исламдық қаржылық қызмет жөнінде кеңестің қауымдастырылған мүшесі ретінде қабылданды. Міне, құрметті көрермендер, бүгін тарих беттерінде осындай атаулы елеулі күндермен есте алған екен. Бүгінгі біздің тақырыбымыз, Қайырлы таң бағдарламасы екінші сағаттың тақырыбы Қазақ телевизиясына 60 жыл. Ал Қайырлы таң бағдарламасын біздің деңгейін қазір жүргізетін біздің ұстазымыз деп отыр телевизия саласындағы өздеріңіздің сүйікті журналистіңіз. 1965-97 жылдар аралығында Семей телерадио компаниясында дикторлық қызмет атқарған Зульфия Омарова Калиева ханым жүргізетін болады. Ол кісі жайында қысқаша мәлімет бере кететін болсам, ең жоғары категория диктор. Нартәуекел, спорттық, Шауқазын балалар, Абайды оқы, Таңырқа танымдық, Жұлдызды кеш шоу, ойын сауық бағдарламаларын жүргізушісі болған. Абайдың 125 жылдығын және Мұхтар Әуезовтің 95 жылдық мерейтойларын жүргізген еңбек ардагері медалінің иегері. Міне, құрметті көрермендер, осы телевизия саласына 41 жыл арнаған Зульфия Халиева ханым Омарова бүгін Қайырлы таң бағдарламасының жүргізушісі. Ал бағдарламамыздың қонағы Семей халықтық ақындар орталығының жетекшісі, Қазақстан Республикасы мәдениет қайраткері, Бірлік алтын медалінің иегері, еңбек ардагері медалінің иегері, ең үздік бапкер ұстаз атағының иегері, Жарма ауданының құрметті азаматы Дәмеш Омарбаева ханым болмақ. Уважаемые телезрители, дальше с вами до викторины будет Зульфия Калиевна Омарова. Это наш сюрприз для вас. Диктор казахстанского телевидения. На Семипалатинском телевидении она проработала с 1965 года по 1997. Мы передаем ей слово. А сейчас прежде для вас рубрика «Школа хорошего тона». После будете общаться. Арнам знал Стамаңыздар, бізбен бірге болыңыздар. Привет всем, кто у экрана телевизора. С вами рубрика «Школа хорошего тона» и я, Диана Толеу. Как себя вести при знакомстве с родителями парня? Знакомство с родителями парня – важное и неизбежное событие в жизни почти каждой девушки. Как не ударить лицом в грязь и произвести хорошее впечатление? Об этом и пойдет речь. Первое знакомство с родителями парня или тем более жениха – это очень ответственный и даже в какой-то мере судьбоносный момент. И от того, как пройдет встреча, вполне могут зависеть даже отношения между молодыми людьми, не говоря уже о последующем общении с родителями. И как любое важное мероприятие, оно требует подготовки. Подготовка к знакомству с родителями парня. Скорее всего, у большинства девушек в голове сразу возникают мысли о новом наряде, необходимости сделать маникюр и педикюр, а еще забежать подстричься и так далее. Однако существуют вещи намного важнее сногсшибательной внешности. Тем более, что родители – это тертые калачи, и шикарными ресницами их не очаруешь. Тут требуется кое-что иное. Для того, чтобы общение прошло гладко и без напряжения, часть информации девушке стоит знать заранее – имена родителей. Очень важно, ибо нужно будет как-то обращаться к людям, и не стоит полагаться на парня в момент знакомства. Он может и не представить родителей по имени и отчеству, а назвать их просто «папа» и «мама».
Поэтому лучше знать, лишним точно не будет. Обратите внимание, что при первой встрече рекомендовано останавливаться на варианте именно имя-отчество, а не тетя Маша и дядя Саша. Такой стиль общения подходит для более близкого общения. Если родители захотят, чтобы их так называли, они сами предложат. Род занятий, причем речь идет не только о профессии, но и хобби. Это даст дополнительный ключик к общему языку, темам для общения. Разумеется, нужно поинтересоваться предварительно особенностями этих занятий, хотя бы в общих чертах. Нюансы общения. Очень важно получить информацию о традициях семьи, ее манере встречать гостей, особенностях поведения за столом. Возможно, семья из аристократов и девушки предложат несколько вариантов вилок. Важно не растеряться, или же родные любят поговорить о живописи, поэтах. В этом случае стоит заранее просмотреть хоть поверхностную информацию о них, чтобы не упасть лицом в грязь. Темы табу. Узнайте также о запретных темах, обсуждение которых следует избегать. Это поможет превентивно нейтрализовать возможные недоразумения и неловкие ситуации, хотя бы во время первой встречи, например, религия, прошлое, политика. Лесть, комплименты и критика. Во всем должна быть мера, и комплименты стоит выдавать дозированно, иначе это будет воспринято как откровенная лесть, что редко кому приходится по душе. От критики лучше вообще отказаться. Если что-то уж принципиально не нравится, хочется об этом сказать, то следует крайне деликатно подбирать слова. Люди так устроены психологически, да и традиции современного общества сложились таким образом, что все ждут и любят подарки. Отсюда вытекает еще один важный этап подготовки к встрече. Что дарить при знакомстве с родителями парня? Отвечать на этот вопрос лучше всего с конца. Делать подарки при первой встрече не обязательно, но стоит. Лишним такой жест не будет. Однако очень важно определиться с тем, что подарить родителям при знакомстве. Актуальными будут тематические подарки. Выбрать их поможет информация о занятиях и увлечениях отца и матери парня. Можно будет определиться хотя бы с тематикой презентов. Правда, может выясниться, что это будет девушке не по карману, но в этом случае не стоит впадать в отчаяние. Общего плана. Стоит следовать распространенным правилам относительно того, как делать подарки при первой встрече малознакомым, а они пока еще не друзья и не родственники, людям. Например, вручение матери парня косметических средств в большинстве случаев будет воспринято в качестве намека на возраст и проблемы с внешностью. Это все-таки женщина. К тому же такие вещи, как духи и косметика, очень индивидуальны. Угадать с первого раза получится далеко не у каждого родного человека. Точно так же неуместным будет белье, одежда. Каждая девушка должна быть готова к тому, что при первой встрече вопросы о ней самой, а также о ее семье, так сказать, будут главным блюдом. И это абсолютно нормально, ведь отец и мать должны составить впечатление об избраннице их сына, знать, чем она сама занимается, ее родители, чтобы хотя бы спать спокойно. С вами была Диана Тулил. До новых встреч на телеканале «Семей». Қайырлы таң, қымбатты көрермендер. Араға жылдар салып, сіздермен бүгін осы көгілдір дидар арқылы тағы да жүздесіп отырғаныма өзім шын жүректен қуаныштымын. Ғылымның ғарыштап дамыған кезінде адамзаттың қалдырар өнер туындыларының ішіндегі бір ғажабы десемде болар, телевизия әлемі әлемді өзіне бүгінгі күні қаратып отыр. Мінекей қазақ телевидениясына да 60 жыл толды, ал Семей телевизиясына 53 жыл. Мен дала қызы шашымдағы ақ бантиғымды шешер шешпестен осы бір телевидение ғажап әлеміне еніп кеткен едім. 1965 жылы
осы қара шаңыраққа келіп, содан қанаттандым десем, артық емес, өтірге емес. Көптеген танымал олы адамдармен жүздестім. Ал бүгін сіздермен қауышуыма менің жас әріптестерім үйтқы болып отыр. Өткенді ұмытпағым, келешегін сыйлайды деген Міржақып Дулатов, жас басшы Арсен Алдажарұлы Бектасов басқарып отырған осы бүгінгі шығармашылық ұжымға табыс тілеймін. Және де мен осы әлемге әкелген журналист Оташ Бәтесов, және кинооператор әрі журналист Игорь Геннадьевич Бурлакты құрметпенен атағым келеді. Әрине, өзіммен сол кезде қанаттасып бірге еңбек еткен азаматтар өте көп. Олардың барлығын осында шағын бүгінгі кезде атау өте қиын. Әйтсе дағы мен алғашқы өзімнің осы ұжымның басшысы болған Қылшықбай Қайсапанович, Байғожин ақсақалды, Сержан Рамазанович, Рамазанов, Бәтташ Сыдықов, Мұрат Алин, Самар Оразалин, Нариман Оспанов, Тұрсынғали Молдағалиев, Ғабидолла Шотанов, Омарбек Байуақов, Жеңіс Хасенов. Және де сол кездерде ең алғаш телевидение ашылған кезде бізде Александр Факовский, Московский деген операторлар, Салават деген жас башкир режиссер жігіт келген еді. Одан кейін тағы да бір құрметпен еске алып кетерім, өмірден ерте кеткен. Сол кездегі мынау телевидениенің әлі ешкім қыр-сырын білмеген, бұл телевидениенің не екенін біз өзіміз бастадық десек өтірік емес, бәріміз өз бетімізбен үйрендік. Себебі ол кезде телевидение осы жергілікті Москвадан бір 30 минуттық хабарына время хабары беріледі. Одан басқа ешқандай біздің тәлім тәрбие алар басқа да телевидениялық хабарлар жоқ еді. Ол ақырындап артынан біздің Қазақстанның телевидениясы қосылды. Мінекей біздер өстіп жас сол кезде келген осы телевидениеге деген жаңа ғана қадам басқан адамдар жұмыс істей бастадық. Енді сол кезде мынау оператор әрі ол кезде мынадай бүгінгідей мынандай съемка жасайтын видеорядтар, енді техника мен ғылымның қарыштап дамығаны ғой, ол кезде тек фотоменен сонан кейін мынау жай ғана киноға түсіріп әкеледі. Оның өзінде қаншама лента біздің әлгі былайша айтқанда жарамсыз болып корзиналарға түсіп жатады. Сол кезде Тұрар Накипаев деген жігіт жұмыс істеді. Ал өзімнің ең алғашқы әріптесім Александр Попов болды. Одан кейін Людмила Малюшенко, Валера Яковлев, Қуат Нұрпейсов, Клара Бекенова, және де Борис Александрович Субботин. Мінекей осындай адамдарменен мен жұмыс істедім, бәрін айта алмаспын. Дегенмен де міне осы адамдарды айта отырып, телевидение сиқыры мен сыры қазір менімен жүздесіп отырғанда, әрине сіздер біле бермейсіздер, менің артымда қаншалықты шығармашылық топ жұмыс жасалатыр. Оны айтатын болатын болсам, мында қазір сіздерді мені эфирге көрсетіп отырған телеоператорлар, және дыбысымды сіздерге жақсылап жету үшін еңбек етіп отқан дыбыс режиссері, режиссер, және де техникалық ұжым. Мінекей осында көптеген осы бір шағын ғана хабардың артында 20-25 адам жұмыс жасап отыр. Дикторлық жұмыс қана емес, мен журналистикаға да ақырындап қадам бастым. Оның алғашқы өзімнің тұңғыш хабарымды айтатын болсам, ол Қазақтан шыққан тұңғыш олимпиада чемпионы Жақсылық Үшкемпіров еді. Оның ең алғаш рет әлем чемпионы атағын жеңіп алған кезі. Ал бүгін енді ақынның жүрегі Алланың қазынасы деп Мұхаммед пайғамбар айтқандай, тілінен тікен тайған Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, ең үздік бапкер ұстаз атағының иегері, бірлік алтын медалінің иегері, республикалық ақындар айтысының лауреаты, Жарма ауданының құрметті азаматы, халқының аяулы қызы Дәмеш Омарбаева осы қайырлы таң бағдарламасының құрметті қонағы. Дәмеш қаным,
Бүгінгі студияның қазақ телевидениясына 60 жыл толып отыр, айтып өттім жаңа Семей телевидениясына 53 жыл. Осы бүгінгі мынау бағдарламаны маған жүргізуге жас әріптестерім сеніп тапсырғандықтан өзіңіздің көкейіңізде тағы да айтылмай кеткен көрсете алмай жүрген адамдарыңыз болса өзіңізбен бірге ала келіңіз бірге келіңіз дегеннен кейін мен сізді бүгін құрметпен осы көгілдір экран алдына шақырып отырмын. Менің енді қояр сізге сұрағым ақындық қасиет ол екінің біріне дари бермейді. Оны өзіңіз алғаш рет бойыңызда қай кезде сезіндіңіз? Және де кіммен айтыстыңыз? Оны кім байқады бойыңызда ақындық қасиеттің барын? Көп рахмет. Ал мына осы Қазақстан телевидениесінің 60 жылдығын мен құттықтаймын. Әрине, бұл дегенің бір жарты ғасырдан артық ғұмыр. Қазір бұрынғы телевидение мен қазіргі телевидениенің арасында 20 күндей айырмашылық бар, жаңа өзің айтып өттің. Екіншіден енді бір кезде алғашқы осы телевидениенің қарлығаштарының бірі өзіңсің. Қарлығаштай қайта оралып келіп, міне бүгін көгілдір экранда өзіңнің шығармашылық жолыңның бір елесін көрсетіп отырсың. Және де өткен өмір туралы таныстырып, өзіңді де құттықтаймын. Еңбегіңнің үлкен қарасам 40 жылға жуық еңбек етіпсің осы телевидениеде қаншама адамдармен жүздесіп қаншама осындай өнерді жарыққа шығуына ықпал жасап отырсың және де енді өзіңді осы телевидение арқылы мұқым семей жатқа білет деп айта аламын мен сенің жүзің мұқым халыққа таныс сен арқылы қаншама жаңалықтарды тыңдап қаншама осы өзіміздің облысымызда болып жатқан кезінде Семей облысы болды ғой. Иә. Жақсылықтар менен жаңалықтар, көптеген хабарлар, соның бәрін осы сенің қоңыр дауысың арқылы, осы бейнең арқылы көріп тамашалап өстік шындығын айтқанда. Рахмет. Оны жазбай танитын. Соңғы кезде енді өзіңменен соның етіне жақын болып таныса бастадық. Ал енді өзің сұраққа келетін болсаң, ақындық өнер енді қанда да болады, әкеден, анадан да тарайды деген сияқты. Менің анам ақын болды енді. Қазақтың қарапайым айтысқа, шілдеханаларда, тойларда айтысып жүретін адам болатын. Енді бір кісі бір тойда айтып отырды, өзі кейіннен айтып отыратын. Бір тойда біреуменен айтысқан екен, қарасам, ана басының тазы бар екен дейді. Соны тақия кейіп жүрет, сонда соны мен айтысқанда, қарағым айналайын кел қасыма, берейін тақия тігіп таз басыңа, төбіңді айлана құтжегенде қалыпты самай шашын көз жасыңа деп, сөйтіп айтысын деп айтып отыратын. Енді соны көріп өскен біз, алғашқы кезде мектеп қабырғасында жүргенде өлең жаздық. Өлең жазып, сол кездің өзінде де осылай ойша айтатын өзі бір әдеттің ерекшелігім бар еді. Тілге оралым кеп тұрады ғой. Иә, өйткені ол кезде мен гармон тартатынмын. Мектеп қабырғасында жүргенде гармон тартып, гармонға қосылып, ойдан өлеңді бұрқырата беретінмін. Қазақ халық әндерін әрбір әндерге салып, бұрқырата беретінмін гармон менен. Оны өзіміздің класстың балалары бәрі білет, маған айтқызып қойып тыңдап отыра беретін. Содан кейін енді ол кезде мектеп қабырғасында осы өнерге баулыған, талантымды ашқан қазақтың енді дара тұлғасы қанипасы менің класс жетекшім болды. 9-10 класстың ең алғашқы түлегі біз едік. Ол кезде ол кісі жас, бізден 3-4 жас үлкен кезі. Ол кісі көп нәрсені үйретті. Есеп болғанда барлық спектакльдерде, барлық мынау қараш-қараш кітабындағы бар немеде ойнатты бізді. Ол кісінің менің осы өлеңімді талдап газетке беруге, облыстық газетке шығуына көптеген ықпал жасады. Енді одан кейін бұрыннан бар бойда қасиеттегі суырып салып айта беретін. Одан кейін енді Қалиқан Алтынбаев Қапанбұлаққа іздеп келіп, ол кісі мынау көк бөктіден жармаға. Іздеп келіп,
жолығып қайтты, ол іздеп келгенін өз бір қызық. Енді бір ғанеп. Ол кезде мен енді ақын болғаннан кейін, ақын боп ауылға танылып алдық, ауданға танылып алдық. Содан кейін той жүргіземін, беташар айтамын, ойдан беташар айтамын оларға әрбір үйді. Одан кейін тойын жүргізем, құданы күтісіп берем. Сондай бір тойдан келгеміз, басқа бір ауылға барып тойын өткізіп. Таңертең демалыс болғаннан кейін демалып жатқан кезде біреулер есік қағады. Таңат пен сағат алтын кезінде болады. Сағат, кезінде енді 6-7 мөлшерінде жаз ғой енді, жарық ол кезде. Қарасақ бір Волга тұр, сол көкпоқтың бірінші секретарының Волгасы екен, сонымен Қалекен келіп, қасында енді біздің ауылдың бір үлкен ардагер ұстазы бар, Ерменбай Тәңірберді деген ағамыз. Қасында Бағжамал деген әйелі бар, солар келіп. Ол кісіні алғаш келгенде мен білмеймін ғой енді. Жолдасым шығып қарсы алып, ол кісілерді залға орналастырып сөйтті. Енді амандасайын деп халат киіп барсам, ол кісі диванда домбыра тартып, ақтан қылдатып отыр екен домбыраны алып. Мені көресіп өлеңдетіп қоя берді. Әгі белдеуіңді бұзап жеп жатыр, ана ауылдың келіні түске дейін ұйықтайым екен. Бұл дәмеш қай жатсың, мен сені іздеп келдім деп. Содан кейін сөйтіп бір екі шумақты тастап жіберді ол кісі. Содан кейін бірақ домбыраны маған бере қойды. Енді мен барып ана босағада орындықта отырдым, ол кісіге жауап беруім керек енді домбыраны аласап. Ағажан келіп қалдыңыз уақыттарда, жақсы да әрқашанда жаттық бар ма, алыстан сізді яғыз деп келсе мен үшін одан артық бақыт бар ма. Ағажан көріп тұрсыз, үйім мынау, ел қатарлы тірлігім күйім мынау. Көңіліңіз толды ма, толмады ма, мұжырайып отырған түрім мынау деп ұйқы. Сөйтіп қарқылдап күліп, риза болып. Сонысын мен осындай Қалекен Алтынбаев деген ағаң болам, көкпоқтыдан іздеп келдім, сені сұрастырып деп. Ана кісілерге барған екен, сол Тәңірберді аға. Сол кісілер алып келіп. Содан кейін мен жолдасым бір малдың басын жеп, мен сөйтіп қайтқан болатын. Онда сол 86 жылы Алматы айтысқа барамыз, Шымкентпен айтысамыз, командалық айтыспен барамыз деп тапсырма беріп кетті. Сол жылы күзде, 86 жылы күзде, біз сол Алматыға күзде емес, қысқа, желтоқсан айының басы. Қараша айының аяғында біз Алматыға айтысқа кеттік. Сонда сол айтыста, айтысқа кетіп біразқанда осы турист гостиницасында болдық. Шұбартаудың ансамбілі келіп жатты, сол кезде осы Семейге концерт қоюға. Сол кезде... Бұл ансамбілі? Бұл ансамбілі. Сол кезде өзіңменен жүздестім, өзіңмен таныстым. Қалекен аға бар, барлығымыз танысып, бірге бір дәм татқан кезіміз болды енді. Ары қарай біз самолетпен Алматыға ұшып кеттік, бір команда болып. Ол айтыстан әрине біз Қалекен ағамыз енді әлгі Тәушен апамыздың бір балғаны жеңіліп қалды, айтпесе басқамыз жеңген едік. Сонда айтыстың түрлері болды. Жұмбақ айтыс, тақырып айтыс, сүре айтыс, қайым айтыс болды, қыз бен жігіт айтысы болды. Ең алғаш Алматыда шыққан айтысым сол Шымкентте Камал деген ақынменен айтыстым. Менің алдымда ана Тоқтархан Шәріпжан деген ағамыз барды, Ара журналының редакторы сол. Біздің командамызда Мұрат Көбдіков ағамыз барды, ол кісі Төлеу Көбдіковтың баласы. Ол кісінің де суырып салмалығы болды ғой. Суырып салмалығы бар. Ол кісі менен сол Шымкенттің бір ақыны мен айтысты, үлкен Қалел деген ақын ба. Ол Қалел деген ақыны өзі бір жеті дорбаны, аппақ дорба, төрт бүшті жеті дорбаны оған шөп салып, тігіп бір-біріне тіркеп жеті дорбаны алып кепті. Семей жыл сайын қайыртылеп, шөп іздеп бас қолысын шөп тасиды, шөп тасыған шаны көсілген далаңа мына шөп неге сеппейсің деп, әкеп столдың үстіне тастады ғой Мұрат ағамызбен айтысқанда. Мұрат ағамыз сол жерде жеңіліп қалды ол кісі. Сонан кейін әлгі дорба қалып қойды, жеті дорба бір-біріне тіркелген үлкен-үлкен ішіне шөп салынған. Сонан кейін енді қыз бен жігіт айтысы болды. Қыз бен жігіт айтысында Камал деген шымкенттік ақын сол екеміз шықтық айтысына. Бір уақытта Камалын бастады, бастағанда тағы да сол Шымкенттің шаруашылығы туралы
айтып мақтанып Шымкентім сондай бай, Шымкентім анасы бар, мұнасы бар, малым ұңғырған, мақтасы бар, жемісі бар деп бір құратты. Сонан кейін мен тыңдап отырдым да бір уақыт маған кезек бергенде енді. Әгі шаруаның жайын айтсаң оңбағаның, онда сенің жолыңның болмағаны. Өз басыңа пәле болып жабыспасын, Шымкенттен алып келген дорбаларың деп. Немене ішінде алтын беді, дорбар қалып жүретін салтын беді. Ағамызды қу екен алмай кетті, пәлекет өзіменен қалсын деді деп. Сонымен айтысып, соның көйін тұрып, ана кісінің көңіліне, енді алдында мен айттым екеміздің тақырымыз. Қыз бен жігіт айтысына шығып тұрып, шаруаның жайын айтасың деп. Барып соның көйін бірақта, енді саған көңілім толмай отыр, айтқан сөзің үшін қонбай отыр. Қыздар мен оның үйренген майдандас бері шақыр Әбдікәрім қайда отыр деп Әбдікәрім Манаповтың ұлы соған жұбаға айтқызды. Бір уақыт ол келе жатыр деп елдер тоқтатпыстан жібермей қойды. Сонымен Камал деген кісі жеңіліп, жеңісті маған беріп, ол жолы жұбаға айтқызды Сенбай жеңіп, әлі кімді Әбдікәрім Манаповты жеңді жұбаға айтқызды. Одан Әселқанмен шығып, Әселқанды жеңіп, кім Сенбай. Сонымен қайтқанбыз енді. Енді алғашқы шыққан айтысым республикалық осы болды, республикада. Одан кейін келер жылы, 87 жылы Қызылордада үлкен республикалық айтыс болды. Одан бірінші орын алып келдім ол айтыста. Төрт ақынмен айтысып. Әзімбекпенен тақырып айтысқа шықтым. Әзімбек екемізге тең берді. Одан кейін бір Омаров деген, Ермек деген ақынмен шықтым, ол жеңілді. Одан кейін Айт ақынмен айтысып, ол жеңілді. Сонымен бірінші орын алып қайтқан кезіміз болды. Ол кезде Медеу ағамыз барған, сол кезде Медеу Сәрсекеев ағамыз, оларға Қаныш Сәтбаев туралы кітап жазу үстінде болатын ол кісі. Ол кісі енді сол шаруамен барып жатыр екен, ол кісі біздің енді нағыз жанкүйеріміз болды. Жәнібек Кәрменов бар ол кезде, ол кісілер жүреді, Жәнібек Кәрменов, ол кісі жүгіріп жүреді шыбын жаны шықырап. Енді Медеу ағамыз көп немене болды, ақыл кеңес беріп бізге үлкен қолдау жасады. Онда да сөйтіп бірінші орын алып қайттық. Одан кейінгі республикалық айтыстан 20 шақты республикалық айтысқа шығыппын. 20 шақты рез айтысыппыз. Кейбіреулермен тең түсіп, кейбіреулерін жеңіп, сөйтіп. Енді оның бәрін списігін жазып қойдым енді. Тартыс деген. Енді бүгінгі айтыста көз бояушылық болып, ұсақталып кеткен жоқ па? Бұған көз қарасыңыздың дай? Енді айтыста бе, ол кезде біз айтысып жүрген кезде біз жүлде туралы ойламайтынбыз. Біз тек қана сол айтыстың шырайын кіргізіп, және біз әгі дайындалып жақталып келіп. Өзіңіз жаңағы ортаңыз, облысыңыз, ауданыңыз соның мәртебесін көтеру ғой негізінде. Соның мерейін көтеру, намысын қорғау, әркім өз облысын намысын қорғау. Одан кейін осы ұрып салмалық көмнекей ол біз дайындалып, ананы айтам мен мынаны айтам деп оған ойланып, ол қоржын толтырып келмейтінбіз. Дегенмен айтысқа шығамыз ойлаймыз, бірақ жұбымыздың кім екенін ол уақытқа дейін білмейтінбіз. Сол кезде жұбымызбен шыққан кездегіні сөзіне сөз қарымта қайтарып отыратынбыз. Жауаптасып, ол кезде жауаптасып айтысу. Соның кейін ол кішкене сол кезде тапқырлық өзінің неменесі білінеді, тапқырлықтың сол жерде білінеді, жауаптасып айтысқанды, қайымдасып айтысып, оның ойына сөзіне сөз қайтарып айтысу деген табиғи болатын ол кездегі айтыстар. Қазіргі айтыстар енді кәрине өмір жасанды болып кеткеннен кейін енді айтыста солай болып кетеді. Оның үстіне жүлдеге қатты көңіл бөледі, орынға қатты көңіл бөледі. Ол кезде біз алғаш шыққанда енді тобалына шыққаннан кейін ағыдай аузымызға сөз сала көр. Бір мәнді де дәмді айтыс жасап шықсақ солда жетеді деп шығатынбыз. Халықтың көңілінен шығатындай. Халықтың көңілінен шығып, ана енді қарсыласымызға дұрыстап жауап қайтарып, қарсыласымыздың ойын ары қарай суыртпақтап жалғастырып кете алсақ деген сондай оймен шығатынбыз. Ананы жеңсем болмаса, ананы сол мұқатсам деген оймен шықпайтынбыз ол кезде біз. Сондай жағдай. Семейде біздің ақындар мектебі өзі қай жылы ашылды? Мен кішкене ұмытыңқырап қалыппын. Оған алғаш осы ақындар мектебін ашуға ұйытқы болған кім? Семейде көп азаматтар осы ақындар мектебі ашылса деген ұсыныс жасады. Көп азаматтар. Әрине, сол азаматтардың
ықпалы менен 95-ші жылы ашуды қол қалды. 95-ші жылы сол ашылуына байланысты Абайдың жүзілі жолында үй берді осы Семейден. Мен 96-шы жылы келдім. Келдіп, алғашында жастар сарайында, одан кейін мына мәдениет сарайында. Осы ақындар мектебін тәйтей бастырып, жетістіріп алып шықтым. Енді ол кезде көп азаматтар қолдау жасады. Мен ол азаматтарға шын жүректен расында да алғысымды білдіремін. Мәулен Омарханович Масалимов мәдениет бөлімінің бастығы көзі тірісінде осы қолдап, бір штат беріп, арғай балаларыңмен жұмыс жаса деп. Одан кейін осы мәдениет сарайының сол кездегі директоры Адай Азаматов ол кісі де көп қолдау жасады. Біз айтыстарға барып қайтуымызға да қолдау жасап отырды. Және де ақындармен жұмыс жасауға да сол мәдениет сарайының қызметкерлері бір кісідей жұмыла отырып, бізге қандай көмек керек, айтысты қалай өткізуіміз керек, балаларды қалай шыңдауымыз керек, ол жағына қолдау көрсетіп отырды. Одан кейін енді мына қазақ тілі қоғамының қазіргі халықаралық қазақ тілі қоғамының Шығыс Қазақстан облыстық филиалының төрағасы Орал Шәріпбаев. Ол кісі енді жүгіріп жүрді шырылдап. Үй алғанда да сол кісі жанымнан табылды. Қасымда әйтеу тілі бар енді Құдайға шүкір. Сонан ол кезде біз ауылдағы адамдар момынбыз немене көп ашыла қоймаған. Ауылдағы адамдарды осы жерде сөзіңізді білейін, есіңізде шығар, Дәмеш ханым. Баяғыда ол ұмытпасам 80-ші жылдары мен сол кездегі ауданның, енді ол кезде әкім емес секретар болып тұрды ғой аудан. Осы 8-ші наурызға халықаралық әйелдер күніне хабар жасау керек болып, мен шар құрып жер көктен іздеп сізді таба алмай қойдым. Содан кім жоқ Әубәкіров емес, енді ұмытып та қалдым кім екенін. Сол кезде Қалиев неге сол Жарма ауданының бірінші секретарына бірден шықтым. Осылай депті. Сол кезде енді сол кісілердің түсіністікпен қарағандарына да рахмет. Қайдан тапсаңыз, оны табыңыз маған, Дәмеш Өмірбаеваны. Таңертең сағат 8-де Семей телевидениясында болатын болсын деп. Сол айтқанда таңертең келсем, мына жерде отырсыз. Мен сонда керемет таң қалдым. Сол кездегі мынау өнерге деген қолдау жәнемес жаңағы адамдарға осылай ол өнер саласында жүрмей. Енді ол кезде көбінесе мынау шаруашылық саласында жүрген адамдарға, сондай адамдарға көп көңіл бөлінеді ғой, соларға демеу болып. Бірақ та оған қарамай жаңағы айтқанда бір ауыз сөзімді жерге тастамай ана кісі сізді алып кетсін, таңертең мына жерде қарасам Дәмеш ханым отыр. Ой, қуанғаным ай. Көріс, ол кезде жәнемес мынандай таспа деген жоқ қой, жазба жоқ. Бәрі тікелей эфирге шығады. Мінекей сондай заманды көрдік. Кешіңіз, жаңа сөзіңізді бөліп кеттім. Ұйытқы болған азаматтар туралы айттыңыз, жаңағы құрылымы. Енді оның бәрі де мен де білем, ол кездегі жас жас тай-тай басқан, сол кезде талай. Енді бірақ сол жастар барлығы өзім болдым деп кеткендері бар ма? Не болмаса, әлі де болса, құрметпен сізге бас иетіні бар ма? Бәрі де бас иет, Құдайға шүкір, мойындайды. Рахмет, тіпті оларды қойып, біздің алдымыздан шыққандарды қойып, міне республикалық деңгейде үлкен өздерінің жолын тауып, үлкен айтыстың ардагерлері болып жүр ғой. Оларды қойып, сол кезде мынау бірінші мына Хапез Матаевич бар, сол кісі бірінші секретар болып тұрғанда мына Абай ауданында әкімі. Сонда облыстық біз оқушылар айтысын өткіздік. Сонда мен жүре болып бардым. Сонда сол ауданның атынан қалқаманды қатыстырдық. Оқушы ол кезде қалқаман сарайында Дәулеткерейді қатыстырдық, қабылып жеті оқиды алты оқиды. Олар қатысып жоқ. Тағы сол сияқты республикалық айтысқа қатысты. Облыстық. Одан кейін сол жылы күзде біз мынау осы қазақ тілі қоғамының төрағасындағы Орал Шәріпбаевтың мұрындық болуыменен республикалық өтті Семейде жастар сарайында. Сонда мына Балғынбек, осы Дәулеткерей, тағы да Қалқаман Сарин, мына кім Аслан Ғапуров өскеменде бәрі қатысты. Қазір солардың өзі ұстаз санайды.
осы бас ниет, рахмет, мұлаларға ризамын. Астанаға барсам, мұна Дүйсенғазин кім, Серікзат, мұна кімдер, Дәулеткерей, осы тура жаны қалмайды, ұстазымыз Дәмеш апай деп. Енді алдымнан өткендерін қайда барады олар мойында отырғанда. Е, әрине, ақындықтың алғашқы әліппесін бастатып, олардың тұсауын кескеннен кейін, кімде болмасын құрметпенен қарайды. Мен, мысалға, әлі күнге дейін өзімнің бірінші сыныптағы әліппені аштырған ұстазымды әлі есімде қатты сақтаймын. Да, ол солай болады. Дегенмен де, Дәмеш ханым, өмір ғой, әрі мынау өнер саласы өте қиын да, ауыр жауапкершілігі көп. Өзіңіздің өмірде әттеген ай деген кезіңіз болды ма? Енді басқасын айтпен, бұл өнер саласында осы. Енді өнер саласында осы, айтыс саласында біз енді тәуба барып, айтысып, қайтып жүрді. Мен өзім айтысқанымды, әтшіндіғын айтқанда мақтанғаным емес. Тең түсіп отырдым, бір женіліп, қайсынан осы женілдім деп, ана дізімдегі айтысқан ақындарымы қарасам, женілмеппін, тең түсіппін, олар женіліпті енді бір талайлары. Мен енді балым жоғары болса да женіліппін. Кейбірде финалға шықпай қаламыз ғой. Мысал үшін Абайдың 150 жылдығында менде класым болды, сабақ болды. Мен 30 күні айтысқа бір екі күн алып айтысқа бардым. Дайындықсыз. Ешқандай дайындықсыз. Бірінші айланымды Ақмарал мен айтыстық. Екеміздің айтысымыз дұрыс шыққан жоқ. Енді финалға өткен жоқ. Екінші айланымда Баянғали мен айтыстым. Бірақ екеміз жақсы айтыстық, тең түстік. Бәрібір финалға балымыз жетпей қалды екеміздің. Соның кейін сол кішкен әт деген ай болып қалды, өмір дегенде. Оғана мұқым семей қайғырды оғана. Айтпаңызды, Тазабеков алып бетті деп, Тазабеков емес пе сондағы жеңіске жеттім? Сонда аса мен көңіл қоймадым сонда айтысты о көзде. Жұмыс-жұмыс деп жүріп. Енді ана келіп, мұна ақындар мектебін ашып, ақындар оталығын ашып, ақындарым жұмыс жасағанда, сонда ойыма түсті, әт деген, мен неге соған шындап кіріспедім сонда. Әйтпесе, басқы жерге барып жүргенде кішкене еркін жүресіңді, басқа ұлысқа барғанда тұғыры енді айтатыңды айтып, немет шығасың. Одан кейін Алматыда бір үлкен айтыс болды, керемет 80 наурыз айтыстық. Сол айтыста көп ақын қатыстық. Басында сол айтыс бір енді өзі бір түрлі айтыс болып кетті енді. 13 жюри болды. Өңкеяғы Фаризон Қарсынова бар, мына кім бар? Өңкей мықтылары, ақындар. Тұманбай Молдағалиев, Жұман Молдағалиев түгел сонда бар. Одан кейін Қадыр Мырзалиевтер. Одан кейін сахнаға шығып бата берді, Әбділді Тәжібаев атамыз оғысын. Оғысында осы қасында жүреміз, сипалап сіздіңіз, оғысында 80-ге қылған кезекін оғысының. Одан кейін көп ақындар жүреді болды, Асқар Тоқпанып оғысы солары бар. Сонда сол айтыста өзі 4 қайырым айтыс болды, 3 күн болды айтыс шындығын айтқанда. Сонда, соны финалға негізінде еш барыма, сонда егені өттік финалда. Сонда финалда, бірінші тұрда ол, ол кезде Колвин бар, Горбачев бар. Сонда бірінші айтыста, кім менен Ерік Асқар деген Көкшетаулық ақы менен Қонысбай Әбіліп деген екеуі кішкен дайындықпен шыққан жасанды. Ол қалықта тік тұрғызып, Колвин туралы айтты, Горбачев туралы айтты, тік тұрғызып, отырғызды, олар шапалақ қағып, ыңғай оны алып кетті. Екінші айламды Ерік менімен шығып қалды. Ерік өзіне сенімді болды, жеңімді. Бірақ та екінші айламды қанды, ол Семейден мұнандай қыз қайдан шыққан, күл болып жатқан жерден Абайдың қалық алай деп бастады емес пе? Маған да өзі сол керек болды, менен неменеге сұрайсың, азаматсың, барып өзің неге көзіңмен көріп байтпайсың деп арын шап беріп ұстай алдым. Мені жібермейді баруға, кім сені жібермейді маған айт. Ана ол жас Сүлейменовті көрмейсің, бәне рейт жүргізіп жатыр, Невада Семей деп, деп солай дедім. Сонда тұрып, халық шулап кетті сонда.
колжоп. Сонойбай жеңешай кіндіктен төмен соға көр деді, кіндіктен төмен соға деді, мен боксқа келгім жоқ, сөз сайысына кеп отырым деп. Одан кейін тіпті халық аузын аштырмады. Ана сөйлетпе қойды. Содан кейін тұрып, ойбай мына халқыма не болған? Кешегідей отырғызып тұрғызайын ба деді. Сосын мен тағы ұстай алдым, сен немен дәндеген екесін, халықты отырғызып тұратын, халықтан үлкенсің ба деп ұстай алдым. Содан кейін барды, ол жеңілді оңбай. Содан Құран ұстап айтыспен қоштасып кетті. Енді Дәмеш ханым, әрбір ұстаз шәкірттерін биіктен көргісі келеді. Бүгін өзіңіз шәкіртіңізбен келіп отырып, таныстыра кетсеңіз. Шәкіртім біздің мынау қазгюді бітірген магистрант Нұрат Долаев Қадырбекұлы Әлішер деген шәкіртім. Менде Құдайға шүкір, айтыста да өзіндік үлкен орны бар, поэзияда да өте жақсы. Енді сол шәкіртім келіп отыр, басқасына қабырлай алмадым. Қабырлайтын уақытымда болмай қалды. Тыңдайық. Бірақ, лебізің білді. Арнау. Алла деп ұмтылғанда алғусындай, тасынсын тамырымда қан басылмай. Тілегі орталықтың сөз бастасын, жүрегі ар иманның қан басындай. Қонақ боп бұл арнаға бізде келдік, кешегі бабалардың жалғасындай. Бағдарламаға үшінші рет келіп тұрмын, ақын бұлай кеңінен толғасын бай. Бір қонақты үш рет шақыратын, арна бар ма Семейдің арнасындай. Қайырлы таң деймін мен қазақтарға, аңсап жүрген арнаудың арнасын бай. Тамыры тектілікпен таратылған, қадыры құзыретті хан басындай. Адамдардың орындалып армандары, қиындығы азайсын жалғандағы. Осылай тәтті тілек мен арнайын, төгілсін өлеңдерім таңдайдағы. Бағдарламаны көріп отырған әр адамның ұшпасын бақ құстары маңдайдағы. Ой, рахмет. Табыс тілейміз, тіліңіз ұшталып, әрбір айтыстарда биіктіктен көріп, ұстазыңыздың нағыз шәкірт лайық болуыңызға тілектеспін. Ал енді сыйластықпен кездесіп, былайша айтқанда қимастықпен қоштасады дейді ғой Дәмеш ханым. Тәңір сыйына да талас көп, оған кімде болмасын білет, сезет, бірақ дағы қалай дегенде де соғының бір жақ бұрышына да жармасып таласып жатамыз. Ал енді түймедей сөзімен түйе жығып, сарқылмас бүгін шабыты менен шәкірттеріңізді сабалтынға балап, қазақтың тілінің мәртебесін көтеріп жүрген сіздерге көптен көп рахмет айтам. Ал енді батпандай байлық жатыр қазақтың батасында деген бір ұлағатты сөз бар. Сіздің енді осы бір қабарымыз шағын болса да аяқталуға жақын сияқты. Сондықтан да бір тілегіңізді, батаңызды беріп кетсеңіз. Енді халықтан тілекті аямаймыз ғой. Халыққа деген тілек ол жүректе, көңілде. Енді мен халқыма айтайын деймін, бай болсын, бар болсын халқым мен. Халқым деп отырғаным алтын кенім, халқым менің биік қойын арқым менің.
жарқырап жүргенімде, күлгенімде, осы өнерді, өнердің қанатында өмір сүргенімде, өздеріңе арналады білгенімде, көкірегімде күй болып төгілгенде, өнердің бір шетінен көрінгенде, қолдау көріп келемін осы күнде, арналы, ардақты елімден деп, ардақты елім аман болсын. Ардақты ел аман болса, өнер мәңгілік. Мәңгілік өнердің қанатында жүрген қарлығаштарымыз аман болсын. Ел жұртымыз аман болсын. Өйткені өнер халықтың рухани азығы, рухани қазынасы. Сондықтан болашақта жұлдыздарың жарқыласын, рухани кендерің таусынмасын. Дүркіреген дәуірде, бұл өмірде арыны, болашақ тұлпарлардың басылмасын дегім келеді. Ал қазіргі телевидение әлемді түгел меңгерген біздің қазақ енді рухы мықты қалып қой. Сондықтан біз болашақта рухы мықты ұрпақ тәрбиелеу парызымыз. Осы парызға біз жете берейік халықтың қолдауымен, тілегімен. Халықтың жүрегінде болу үлкен бақыт. Ал халық біздің жүрегімізде. Рахмет. Мен осы жерде көрерменге тағы да бір айта кеткім келеді. Дәмеш ханым, сізге көптен көп рахмет. Сіз Астанада жүрген жеріңізден іздеп жүріп сізді тауып алып, осы бүгінгі хабарға көрерменмен жүздестірем дегенге ат сабылтып, барлық шаруаңыз тастап келгеніңізге мен шын жүректен өзім рахметімді айтамын. Өзіңіздің осындай тамаша шәкірттеріңіз көбейе берсін. Рахмет. Солардың арқасында сіздің де төбеңіз көкке жетердей болып, қуанышта биіктей бересіз. Рахмет. Ал енді Қазақстан Семей арнасының әріптестеріме, жүректеріңіздегі көрермендерге деген жылылық, шындық жоғалмасын деп, ойларыңыздың ұшқыр, әрине бүгін қалам емес сіздер, компьютер арқылы бүгін нәрселерді жазып жатасыздар. Дегенмен де қаламдарыңыз жүрік болсын, журналистің қалтасында әргізде де қалам жүреді. Сондықтан да қымбатты көрермендер, сіздерге де айтарым, әрбір атқан таңдарыңыз шуақты болып, сіздерменен көріскенше күн жақсы деймін. Сау саламатты болыңыздар.